Егемен болмай ел болмаз. Азаттық алғалы халқымыздың саны 22%-ға өсті. 32 жыл бұрын небәрі 16 миллион болған қазақ жұрты қазір 20 миллионнан асты. Уақыт өткен сайын тұрғындардың өмір сүру ұзақтығы мен туу көрсеткіші де көбейіп келеді. Бұрын өзге мемлекетке көшіп кететіндер көп еді, қазір керісінше. Қазақстанға қоныс аударуға ниетті шетелдіктердің қарасы артты. Биыл 2012 жылдан бері алғаш рет елден көші-қон сальдосы оң көрсеткішке жетті. Бұлай жалғаса берсе, 21 миллионның да ауылы алысқа ұзамайтын сыңайлы. Бұл сөзімізге мамандар не дейді? Тілшіміз Бекзат Аманов Палестинаға жүк жеткізген ұшақпен бірге Эль-Арижге аттанар алдында жасаған сюжеті бар еді. Көрейік. Он төртінші қараша, халық саны 20 миллионға жетті. Күллі қазақ қуант, өйткені ежелден көптің қолы көпке жетеді деп, қалың ортаны жақсылыққа жорыған елміз. Тәуелсіздік алғаннан бері демографиялық ахуал жақсарып келеді. Бір ғана дәйек, дүниеге келетін балалар саны шамамен 15%-ға өсті. Орташа есеппен жыл сайын 400 мың бала дүниеге келеді. Сонда елдегі әр әйел басына 3 баладан келеді. Қазір халықтың орташа жасы 32-де, ерлердің көрсеткіші шамамен 30 жаста болса, әйелдердікі 34 жасқа таяды. Халқымыздың ұлттық құрамы да белгілі. Қазақтың үлесі 70%-дан асты, одан кейін 15% орыс және 3% өзбек, қалған 11% өзге ұлттардың еншісінде. Шыр етіп, неге келген сәбидің дауысы әсіресе оңтүстіктен батыс өңірлерде жиі естіледі. Яғни туу көрсеткіші жағынан Маңғыстау, Түркістан, Шымкент өзгелерден көш ілгері. Солтүстік пен шығыста бұлардан сәл төмен, ал оңтүстік пен батыста жастар көп екен. Айтпақшы, 21 миллионыншы қазақ көп күттірмейтін сыңайлы. Халық санының жалпы өсімі жыл сайын 270 мың адамды құрайды. Егер 2023 жылдың соңында 20 миллион адам болса, 21 миллионшы адам 2027 жылы тіркеледі деп күтілуде. Бұл егер әр жылда 270 мыңдай адам өсіп отқан болса, 4 жылдан кейін осы 21 миллионға жетеміз деген болжам бар. Иә, адам саны көбейіп келеді. Жан басына көбейсе экономикада өседі. Бұл біз емес, сарапшылардың айтуы. Адам көп болған сайын жұмыс істейтін, тауар тұтынатындар саны да ұлғаяды. Біріккен ұлттар ұйымының болжамы бойынша Қазақстанның демографиялық халқының саны 27 миллионға келуі мүмкін. Мен ойлаймын, ол негізі шындыққа жақын, экономикаға серпіліс жақсы болады, себебі бала туумен бірге жаңа қартаю процесі ұзартылады. Қартаю процесі ұзартылғанымен, яғни жұмыс істейтін адамдардың саны көбеюде. Әрине, бұл елге жақсы. Көші-қонның көрсеткіші де түзелді. Тәуелсіздік алғаннан бері елге 1,5 миллион адам келген, ал кеткендердің саны 3 миллионнан асты. Жер ауғандардың басым бөлігі 90-шы жылдар көшкен. Қазіргі жағдай өзгеше, мәселен, биыл елге 20 мыңға жуық адам қоныс аударса, көшіп кеткендердің саны 13 мыңға жуық. Осылайша 2012 жылдан бері алғаш рет көші-қон сальдосы оң көрсеткішке жетті. Енді сарапшылар демографияның саласын дамыту керек дейді. Бұл әр өңірдің әлеуметтік экономикалық даму жолын айқындап береді. Мектеп тапшылығы, бала бақша тапшылығы, бұның бәрісі келіп неге тіреледі? Демографиялық институттың болмауына тіреледі. Бізде кешенді түрде демографиялық институт болу керек. Бұл жерде жұмыс істейтін адамдардың жаңа мамандығы демограф болу керек. Қазақстанда демограф деген тіпті мамандық та жоқ. Одан бетер қарап отырсаңыздар, мынау экономист мамандықтары, менеджмент мамандықтары, олар мысалы демография пәнін де оқымайды ғой. Халқымыздың өмір сүру ұзақтығы 75 жасқа жетті. Тәуелсіздік алғалы бері ерлер шамамен 8, ал әйелдер 6 жылға ұзақ жасайтын болды. Бұл өмір сүру сапасының жақсарғанын көрсетсе керек. Ал халқымыздың саны 22%-ға өсіп 20 миллионға жеткенін айттық. Бұл ең алдымен азаттықтың арқасы. Бекзат Аманов, Жандос Битабаров, Артур Горшников, 24 кезеді.